Жамбыл облысында асыл тұқымды қой шаруашылығы шығынға батып жатыр. Жыл сайын қымбатқа саудаланатын биязы жүні биыл пандемияның кесірінен сыртқа саудаланбай қоймаларда шіріп жатыр. Оның үстіне осы жылы елімізде меринос қойының жүніне көмек ретінде берілетін субсидия да тоқтап қалды. Амал таусылған шаруалар мал санын азайта бастаған. Толырақ Сәбит Әлдебай тарқатады. Қазір асыл тұқымды қой шаруашылығының қоймасында осында жүздеген тонна жүн үйіліп жатыр. Бұл бір жылда жиналған жүннің бағасын шаруалар 100 миллион теңгеден асып жығылады деп бағалауды, алайда алымсақтардың болмауынан мына жүн бүлініп кетудің азақ алдында тұр. Осылайша шаруалар шаш етектен шығынға батуда. Мінекей аппақ меринос, оңтүстік қазақ мериносының жүндері 64-ші качество. Таза шерсті мінекей. Бұған дейін қымбатқа бағаланған биязы жүнге биыл сұраныс жоқ. Жыл сайын Жапонияға жүздеген тонна жүн сатып шығындарын жауып келген шаруашылық биыл өнімді арзанға да сата алмай отыр. Границаны жапты. Мұны содан бері осы проблема басталды бізде. Ана бізден алып отқан япондықтар да бізден алып, оны Қытайға апарып, сөзден өңдетіп, бана жіп иреді екен де, өздерін алып кетеді екен. Сонда 1 кг осы таза жүннен олар 4-5 кәсімсім тігеді екен. Сонда түзе алмаймыз, ешқандай не жоқ, өңдейтін ештеңеміз жоқ. Мерке ауданында асыл тұқымды қой өсіретін 3 шаруашылық бар. Онда 50 мыңға жуық меринос қой өсіріледі. Ал 23 мыңдай қойы бар ірі серіктестік басшысы шаруашылықты ұстап тұру үшін мал санын азайтпасқа амал жоқ дейді. Егер жүнді алмайтын болса, бұдан ешқандай нәтиже шықпағаннан кейін сондайға кетіп қаламыз. Ал енді бұл қойдың тұқымы бір жоқ алғаннан кейін бұнымен ары қарата айланысады деген ешкім жоқ енді. Айланыспайды ау ешкім. Биыл ауданда 160 тоннадан астам биязы жүн жиналған, бірақ өнім үшін берілетін мемлекеттік субсидияның осы жылы тоқтап қалуы шаруашылықтарға оңай соқпай тұр. Жаңадан енген қағида бойынша 22 жылдан бері осы малдың жем шөбіне берілетін субсидия қарастырылды, бірақ жергілікті бюджеттен ақша бөлінген жағдайда биылға өкінішке орай ақша бөлінбеді, бірақ келесі жылы бұл бойынша қаржы қоюға сұралатын болады. Асыл тұқымды қойлар 7-13 келіге дейін сапалы жүн береді. Мамандар осы жетістікке жетіп малды асылдандыру үшін 50 жылдай селекциялық жұмыстар жүргізгенін айтады. Енді шығынға батқан шаруалар асыл тұқымды қойларды етке өткізуге мәжбүр. Сәбит Әлдебай, Ғани Айдарқұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Жамбыл облысы.